Ассаламу алейкум, сіздермен бірге Арайлы Астана бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Сырым Әуесхан. Биыл тәуелсіз Қазақстанымыздың 25 жылдығы. Тәуелсіздікке жету қаншалықты қиын болатын болса, оны сақтап қалу одан да қиын. Бұл тұрғыда Қазақстанның қарулы күштерінің, яғни біздің әскерлеріміздің еңбегі орасан зор. Бүгінгі хабарымызда сол туралы болмақ. Биыл 1996-ның 16-сында мемлекетіміздің тәуелсіздігіне 25 жыл толмақ. Бұл айтулы датаның еліміз үшін маңызы өте зор. Небары ширек ғасыр уақыт көлемінде Қазақстан іргесі бүтін шаңырағы биік елге айналып үлгерді. Біз мемлекеттік басқару жүйесі қалыптасқан, өз астанасы бар, өз туы, өз елтаңбасы, өз әнұраны сынды мемлекеттік рәміздері бар, төл теңгесі бар, шекарасы бекітілген, әскері құрылған толыққанды мемлекетпіз. Бұл орайда ел тыныштығын қорғаған әскеріміздің орны ерекше. Ұлттық ұланның 55-70 әскери бөлімі Астана қаласындағы қоғамдық тәртіпті қорғау қызметін атқарады. Сонымен қатар осы ел ордасы Астанадағы өтіп жатқан әлемдік және қалалық үлкен іс-шараларды өткізудегі қоғамдық тәртіпті ішкі істер органдарымен бірлесіп қамтамасыз етеді. Енді болашақта 2017 жылға өтетін Экспо 17 өткізуге осы бүгінгі күннен бастап дайындық жұмыстары қызу жүргізілуде. Мемлекеттің қарулы күштерінің өрістеуі оның тыныс тіршілігімен тікелей байланысты. Еліміздегі ірі масштабты шаралардың ешқайсысы әскер құрамының қатысуынсыз өтпейтіні белгілі. Біріншіден, онда біздің әскери бөлімнің қызметшілері ол әлемдік деңгейде өткізілетін шара болғандықтан біздің қызметіміз де әскери қызметшілердің қызметі де осы әлемдік деңгейге сай келу керек. Бұл тарапта бізге жаңадан техника, жаңадан киім-кешек, сонымен қатар ағылшын тілін білу талаптары енгізілген жұмыстар өткізіліп жатыр. Енді бүгінгі күнге келетін болсақ, осы еліміздің тәуелсіздігінің 25 жылдығына қарсаңында бізде 25 жұлдызды күндер концепциясына байланысты күнделікті іс-шаралар өткізілуде. Мысалы, осы тәуелсіздікте жеткен жетістіктер жайлы сұхбаттар, әңгімелесулер, кітап көрмелері сияқты осында іс-шаралар өткізілуде. Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы 55-73 әскери бөлімшесі негізінен Астана қаласының қауіпсіздігін қадағалайды. Күнделікті қаланың бірнеше аудандарын арнайы жасақтар қарауылдайды. Енді әскери бөлім осы Астана қаласының үш ауданында қызмет атқарады. Үш ауданына орташа 1000 адам бөлінеді күнделікті. Ал Экспо 2017 іс-шарасы кезінде 1500-ға дейін жетеді. Біздің әскери бөлімнен бөлінетін әскери қызметшілердің саны жететін болады. Бұл әскери бөлімшеде еліміздің барлық облыстарынан келген жас өрендер әскери борышын өтеуде. Мен Қазақстан Республикасының азаматы Ожкенов Еламан Тоқтарұлы 1995 жылы Шығыс Қазақстан облысы Ожар ауданы Көктерек ауылында дүниеге келдім. 2016 жылы әскер қатарына шақырылып, қазіргі таңда Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы 55-73 әскери бөлімінде Астана қаласында өз әскери борышымды өтеудемін. Әскери бөлім бұнда 14 рота бар, яғни қазіргі таңда Астана қаласының қауіпсіздік шараларын қамтамасыз етіп, Астана қаласында күзетудеміз. Және де қарауыл роталары бар, бұнда бірінші құрмет ротасы бар. Мен Қазақстан Республикасының азаматы Насухин Саян Абылұлы 1994 жылы Ақтөбе облысы Ақтөбе қаласында дүниеге келдім. Осы 2016 жылдың мамыр айынан бастап Астана қаласы
ұлттық ұланның 55-70 әскери бөлімінде 5-ші бронемобильдағы батальонның 13-ші жедел мақсаттағы ротасында өзімнің әскери борышымды өтеп жатырмын. Енді айта кетерім, осы сәтті пайдалана отырып, тәуелсіздігіміздің төл мерекесі Қазақстан Республикасының 25 жыл толып жатыр биыл. Соны пайдалана отырып, өзімнің отандастарымды, қарулас серіктес достарымды және де басқа да туыс достарымды осы мерекемен құттықтағым келеді. Тек қана тілерім елімізде тыныштық болсын, және де Қазақстан Республикасы еліміз ал өркендеп, белес-белес биіктіктерге жете берсін деп тілеймін. Отан алдындағы борышын өтеп жүрген жастар әскердегі күндері өте пайдалы өтіп жатқанын айтуда. Бір жағынан өз мінезін қалыптастырып, азаматқа тән тәрбие алса, бір жағынан мемлекетіне пайда келтіріп жатқанына өте қуанышты. Әскери өмірдің қызығы өмірге, әр азаматтың өмірге деген көзқарасын өзгертеді, өмірді түсіндіреді дегенде, енді мынау әскерде 16 облыстан келген жас сарбаздар қызмет атқаруда, барлығы 16 облыстан келдік деп бөлінбейді, барлығы бір отбасының баласындай біргеміз, өстіп, өз отанымызға деген қызметімізді атқару үстіндеміз. Тағы да айта кететін жайт, біздің әскери бөлім, немесе 55-70 әскери бөлімі, ол Қазақстан Республикасы бойынша бірінші жедел мақсаттағы бригадасы. Бұнда әскери адамдарға, немесе солдаттарға және де офицерлерге бүткіл жағдайлар жасалған. 5 батальон бар бұл әскерім, осы бригадада. Және де 5 батальонда ол жедел мақсаттағы батальондар, олардың ең бірінші басты мақсатымыз ол Астана қаласының қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету. Сарбаздар темір тәртіпке бағынып, өмір мектебінен өтіп жатқанын мақтаныш етеді. Сол уақыт ішінде мынау Қазақстан Республикасының конституциясының заңдарын жаттап үйрендік, және де адамдармен қалай тіл табысу, сөйлесу және отанға деген сүйіспеншілігіміз, қызығушылығымыз арта түсуде. Алла бұйырса, әскерден шыққаннан кейінгі жоспарым отбасыма оралып, яғни Қазақстан Республикасының бір азаматы ретінде Қазақстан Республикасына үкіметке өз үлесімді қосып, үкіметке жұмысқа кіріп, ағарай үкіметке тағы қызметімді атқарам деп мақсат қойдым алдыма. Ең бірінші әскерге келген мақсатым ол отан алдындағы ең бірінші өзінің басты борышымды орындау. Нұржан Момышұлы атамыз айтқандай, тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды демекші, ең басты әскердің талабы ол тәртіп болып табылады. Сол тәртіпке біздер бағынамыз. Тәртіп болмағасын жерде ол қалай айтсам болады, әскерде әскер болмайды. Ең бірінші басты үйрететін осы әскерде осы тәртіп деп ойлаймын. Жігітке тән табандылық танытып, еліміздің бас қаласы, елордамыздың тыныштығын күзетіп жүру әрбір ер азамат үшін бақыт. Осы бақытты сезіну жас сарбаздарға ерекше сезім сыйлайды. Елордамызда қызмет ету ол сезім сыйлайды. Ең басты ол абырой біз үшін. Ол елордада қызмет етіп жатыр. Және де алдағы уақытта Алла қаласа 2017 жылы Экспо дүниежүзілік көрмесі тұр. Оның өзі, соны көріп кетудің өзі бізге абырой үлкен. Және де міндет болып табылады. Өмірдің сынағына шыңдалып, қайсарлығын қайрап жүрген жігіттер Қазақстанның барлық ер азаматтарын өз борышын өтеуге шақырады. Әскерге келуге және өз борышын міндетін атқаруға ниет етіп жүрген жастарға айтарым, ең бастысы әскерге келіңіздер. Әскер сіздерге көптеген белестерді және де басқа тағы басқа үйретері көп әскердің. Ол ең басты міндетіміз ол отан алдында борышымызды атқару. Ер азамат болып туылғасын жерде ол өз отаныңа бір жылдық парызыңды беру ол міндетіміз басты, ең басты. Ең басты айтарым, ол әскерде темір тәртіп қана. Үйренерінде сол темір тәртіптің арқасында көп деген нәрсені үйренесің әскерде. Мен Астана тұрғынымын айдарының кейіпкері Қымбат Оспанова. Ол Астанада өзінің сұлулық салонын ашқан жеке кәсіпкер. Мен Астана қаласына 2010 жылы келдім. Мен негізі өзім Семей қаласының тұрғынымын. Осы Астанаға келген себебіміз өзімізді ары қарай өзімізді көрсетейік, дамытайық, Астана қаласына бір кішкене осыны үлесімізді қосайық деп, балалар осы Астана қаласынан білім алсын деп, Астана қаласы көркейіп жатқандықтан балаларымыз жан жақты болсын деп осы Астана қаласына келдік. Астана қаласы өзінің
әдемілігімен қызықтырып алды бізді. Әртүрлі ғимараттар әдемі, балаларым өте ұнады Астана қаласы. Қымбат Оспанова Астанаға көшіп келу арқылы үлкен мүмкіндіктерге ие болған екен. Оның жеке кәсібі осы сөзіміздің айқын дәлелі. Астана бізге үлкен мүмкіндік берді. Осындай міне осы 3 жылдың ішінде осындай міне кәсіп ашып отырмын. Осында сұлулық салонын аштым. Салонымыздың аты Браво. Осы салонды ашқаным өзімнің кішкентай қыздарым өсіп келатыр. Солыға қарап ойландым. Осы салонды ашсам, кейін балаларым да үстіп, ана сұқсап, осындай бір қандай да бір кәсіп ашса екен деп, мен жолымды қус екен деп, көрсін деп, осындай әдемі бір салонды ашып отырмын. Көптеген қыз-келіншектер, әдемі қыз-келіншектер келеді осы сұлулық салонына. Ол әдемі келіншектерді одан ары қарай сұлуландырып жіберуге біз тырысамыз. Сол Астанаға келгенім өте қуаныштымын мен. Осындай нәтижеге жетіп атырмын. Өзімде қуаныштымын, семьямда қуанышты, бақытты. Бұған дейін Семей қаласында тұрған кейіпкеріміз екі қаланың бір-бірінен үйренері бар деген пікірде. Енді Семей қаласында енді тұрғаныма көп жылдар өтті тұрғаныма. Енді мен ойымша Астана қаласы енді көркейіп отыр. Өте жақсы жаққа деңгейде көтеріліп, осындай құлпырып отыр. Семей қаласын айтсақ енді ол да өзімен әдемі, әдемі қала. Бірақта Астана құсап, Семей қаласы да құлпырсын деп өзім ойлаймын. Деңгейі көтерілсе екен деймін. Семей қаласында, осы Астана қаласы сияқты жайнап, бүлдеп, өсе берсе екен деймін. Кейіпкеріміз көшіп келгенде елордамыздың бірнеше игілігін, яғни басқа қалалардан артықшылығын бірден байқаған. Енді Астана қаласының тұрғындарына осы елбасымыз көптеген жақсылықтар жасап отыр. Бірінші айтатын мына қаланы сұлуландыруда, екіншіден халыққа жақсыдай жұмыстар беріліп жатыр, үйлер салынып жатыр көптеген. Сосын кейін мына жол үстіндегі бекеттер жақсы салынды, мына қыстың уақытында, аяз уақытында адамдар соның ішінде тұрып мына автобусты күтеді жылы. Соған ризамын. Енді Астана қаласы одан да көркейе берсін деймін, үлкейе берсін деп ойлаймын ары қарай. Астана болашақтың қаласы. Кейіпкеріміз бас қаланың балалар үшін ұйымдастырған жақсылықтарын ерекше атап өтті. Енді балаларым осы Астанаға келгелі көптеген нәрсені білді, көптеген нәрсеге үйренді. Ондай мысал үшін кішкентай кезінен онда көрмегенбіз. Осы Астана қаласына келіп, көзіміз ашылып деген сияқты. Балалар ағылшынға көп қызығушылықтар артып жатыр. Көптеген үйірмелерге барғанды қалап жатыр мысал үшін. Анада барайық, мына жерге барайық, мына жерде күшті білім береді екен деп өздерінің армандарын, әгі ойларын айтып жатады. Сол сияқты мен осы Астанада жұмыс жасап жатқан кісілерге рахмет айтам. Осындай көптеген жобаларды шығарып жатқан мамандарға рахмет айтам. Үсті балалардың болашағын ойлап, жан жақты қылдыруға тырысып, өздерінің үлестерін қосып жатыр. Соған рахмет айтам. Еліміздің елордасында тұрғанын мақтан тұтатын Қымбат Оспанова сөз соңында барша қазақ елінің жұртшылығын тәуелсіздіктің 25 жылдығымен шын жүректен құттықтады. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына осы бүкіл елімізге тілейтінмін тек қана бақыт. Осы елімізде, жерімізде тыныштық болсын деймін. Жаманшылық болмаса екен деймін. Барлық осы тұрғындарға, осы бүкіл ел халқына тілейтінмін де тек қана жақсылық. Аман есен жүре берулеріне тілектеспін. Ары қарай өсе берсін, Астанамыз дами берсін деймін, гүлдене берсін деймін. Сіздермен бірге болған арайлы Астана бағдарламасы.
астанаңызды назардан тастамаңыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.